Мама, мен сені жақсы көрем, мерекеңмен. Ой, жаным, рахмет, рахмет. Алло. Алло, мама. Мен сені қатты жақсы көрем, мерекеңмен. Ой, жаным менің, мен де сені қатты жақсы көрем, балам. Рахмет саған. Алло. С праздником, мам. Алло. С праздником, мам. С праздником, жаным, спасибо. Как дела? Мама, мен сені жақсы көрем, мерекеңізбен. Айналдым пейіліңнен қардан Сізді жақсы көрем, сізді жақсы көрем. Батаңның арқасында басымда тұрады әркез ақ құлақта. Мама, мен сені жақсы көрем, мерекесіңмен. Мен сені қатты сағынамын. Зар болып жанасың бір көруге. Алло. Сен мені сүтке тәтті жақсы көремін. Яғни мен де сені қатты жақсы көрем. Алтыным менің. Алло, мам, я тебя люблю. С праздником. Ой, жаным сол, я тоже тебя люблю. Анашым ақ батаңның арқасында. Мама, мен сені жақсы көрем, мама. Мейрамыңмен. Ой, жаным менің, ботам, мен де сені жақсы көрем, жаным. Алтын қызым менің, ботақаным менің. Алло. Мама, мерекеңізбен, мен сені қатты жақсы көремін. Рахмет, жаным, мен де сені қатты жақсы көремін. Алло. Мама, мен сені қатты жақсы көремін, мерекеңізбен. Рахмет, жаным.